Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурда одырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Бір терезе қағидаты баршаға қолайлы. Енді қапшағайлықтарда сервистік әкімдік қызметін қолданады. Облыста 5 жаңа дәрігерлік амбулатория салынады. Құрылыс еңбекші қазақ, Іле, Көксу, Қарасай және Панфилов ауданында жүріп жатыр. Ауыр атлетикадан жастар жарады. Жуырда Қазақстан чемпионаты өтіп, өрендеріміз 30 медаль еншіледі. Оның оны алтын. Қазақстан татулық пен бірліктің мекені. Бұл өзге ұлт өкілдерінің Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің отырысында айтқаны. Бүгін елордада тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен дәстүрлі жиын өтті. Айтулы шараға Алматы облысынан да өкілдер барды. Бірі лауазымды қызметке тағайындалды. Зәкіржан Күзиев Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары болды. Қазақстан халқы ассамблеясы татулық пен тұрақтылықтың негізі. Биыл бұл ұйымға ширек қасыр. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының бастамасымен құрылған. Бүгінде бірлігі бекем. Сан түрлі этнос өкілдеріне ортақ халықтар ассамблеясы. Бірлік, келісім, теңдік біздің негізгі принциптеріміз. Оларды қорғауға барымыз күш салуымыз қажет. Ассамблеяны жалпы азаматтық және жалпы ұлттық институт ретінде дамыта білуіміз керек. Сонымен бірге ассамблеяның орталық аппаратының, өңірлік құрылымдарының және этномәдени бірлестіктерінің тиімділігін арттыру қажет деп есептеймін. Осылай елбасы жиында ұсыныстарын тастады. Мемлекеттік тіл мәртебесі, елдің әлеуетін дамыту сынды тақырыптар күн тәртібінде қаралды. Өзге ұлт өкілдері қазақ тілі мен халқына деген құрметтерін жеткізді. Қатарында жетісулық Владимир Шепель де бар. Ол мемлекеттік қызметкер. Әртүрлі сұрақтармен келген қандастарымыздың мәселесін ешбір қиындықсыз түсініп, бірден көмектесуге тырысамын. Этносаралық бірлікті сақтауда мемлекеттік тілді білу үлкен рөл атқарады деп ойлаймын. Өз өмірімде болған кейбір тескісі келіп тұратын бұзықтау жігіттерге «Бауырым, тыныштық па?» деп жауап қайтарғанымда, олар бірден өз райларынан қайтып қалады. Осы сәтті пайдаланып, барлық замандастарымды, бүкіл отандастарымызды, татулығымызды бағалауға және бірігіп жұмыс жасауға шақырамын. Жиындағы тағы бір жағымды жаңалық. Өңірге белгілі азамат Жаркен крахмал сірне зауытының басшысы, ұйғыр ұлтының өкілі Зәкіржан Күзиев Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары болды. Ол өңір ғана емес, ел экономикасы дамуында белсенді азаматтың бірі. Сын простого водителя из многодетной семьи. Мен қарапайым жүргізушінің ұлымын. Көп балалы отбасыдан шықтым. Сіз білесіз, ұйғыр халқының тағдыры оңай болмады. Осы тұста мен қазақ халқына алғыс білдіргім келеді. Ұйғырлар бұл өлде емін еркін, еш жалтаңдаусыз өмір сүріп келеді. Балаларын алаңсыз тәрбиелеп, өсіріп жатыр. Мен қазақ халқының алдында қарыздармын. Мұны азаматтық парызым ретінде адал еңбегімен өтеймін. Отанымыздың дамуына үлесімді қосамын. Жиын соңында облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы ассамблеяның құрылғанына 25 жыл толуымен құттықтады. Барша ел халқының татулығын тіледі. Өткен мен бүгінді салыстырды. Жетісу жұртының елбасы бағытын және мемлекет басшысының ұстанымын берік ұстанатынын атап өтті. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Енді қапшағайлықтарда сервистік әкімдік қызметін қолданады. Жергілікті тұрғындар сабылып, кезек күтіп жүрмес үшін қалада жаңа мекеме есігін ашты. Бір терезе қағидатымен мұнда 80-нен аса мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі. Сервистік әкімдік шаһар тұрғындары үшін нағыз керегі. Қарапайым анықтама алуға азаматтар қаладағы әр мекемеге сабылып әуре болатын. Енді мұндай машақат артта қалды. Жаңа нысан уақыт үнемдейді, шаруаны бір жерден ақ бітіріп шығуға мүмкіндік береді. Бұл сервистік орталықтың басты мақсаты азаматтарға, тұрғындарға барынша қолайлы жағдайда мемлекеттік қызметтер көрсету. Ашық форматта бұрынғыдай белгілі бір мемлекеттік қызмет түрін алу үшін өздерінің түйткелді мәселелерін шешу үшін әр қаланың әр бөлігінде орналасқан әкімдіктің құрылымдық бөлімшелерге аралаудың ешқандай қажет жоқ. Қаладағы білім, ауыл шаруашылық, құрылыс сынды бөлімдер осында шоғырланған. 81 мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі. Ал электронды үкіметті жетік меңгергендер өз шаруаларын өздері бітіріп кете алады. Оларға арнап өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы жасалған. Орталықтың ашылуына республикалық ақпараттық ағартушылық штаб төрағасы Арза Тұрсынзада мен елдегі жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің парасаттылық департамент басшысы арнайы келді. Мүмкіндіктерімен танысты.
Я восхищена. Я вот просто... Расмен біз мұнда еріп таңғалып жатырмыз. Барлығы жоғары деңгейде жасалған. Еститін мемлекет тұжырымдамасының сәтті жүзеге асуы деп айтсам да болады. Жетсулықтар сервистік әкімдікті республикада алғашқы болып бастаған. Сол үрдісті әлі күнге жалғастырып келеді. Жемқорлықпен күрес ұйымының мүшелері сондай-ақ Іле ауданы Боралдай ауылындағы сервистік әкімдікке де ат басын бұрды. Ай бұрын жұмысын бастаған жаңа нысан Жетісу адалдық алаңы жобасы аясында іске қосылып отыр. Жалпы өткен жылдан бері өңірде 16 сервистік әкімдік жұмысын бастапты. Енді жыл соңына дейін қатары тағы артпақ. Камшат Мұхамеджан, Аманжол Жөңкеш, Жетісу арнасы, Қапшағай қаласынан. Алматы облысында 5 жаңа дәрігерлік амбулатория салынады. Құрлыс, Еңбекші Қазақ, Іле, Көксу, Қарасай және Панфилов ауданды жүріп жатыр. Жұмыспен қамту жол картасы аясындағы жоба құрылысына 400-ден аса адам жұмылдырылған. Оның 250-і жұмыспен қамту орталықтар арқылы қабылданған. Сондай-ақ атаулы жоба негізінде өңірде тағы 5 медициналық нысанға күрделі жөндеу жүргізілуде. Бірі облыстағы ең ірі перинаталды орталық, аумағы 18 мың шақырым, 7 блоктан тұрады. Соңғы 28 жылда мардымды жөндеу көрмеген, енді жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жаңғырып жаңарып жатыр. Орталық құрылысына 135 еңбек күші жұмылдырылыпты. Барлығы талдықорған тұрғындары. Мердігердің айтуынша, құрылысқа сапалы өнімдер қолданылуда, оның 90% отандық. На сегодняшний день у нас завершены работы блоки А, А1. Бүгінгі күні А және А1 блогының жұмысы толықтай аяқталды. Қазіргі уақытта Д, Е, Ж блоктарының ішкі күрделі жұмыстары жүріп жатыр. Су, жылу, вентиляция және кәріз жүйесі ауыстырылып жаңартылуда. Нысанның бұл бөлігінің жұмысы 45% орындалды. Негізгі келісім шарт бойынша осы айдың соңында бітуі тиіс еді. Бірақ пандемияға байланысты жыл соңына дейін мерзімді ұзарттық. Күрделі жөндеуден кейін медициналық мекеме қызметінің сапасы жақсарады. Бұған мекеме басшысы сенімді. Себебі жаңа қондырғы жаңарған ғимараттың өзіндік әсері болатыны анық дейді ол. Эпидахуалға байланысты мекемеде қосымша провизорлық бөлім құрылады. Капитальный ремонтпен бірге бізде кислородный станция қойып, өте бір жақсы көмек көрсетіп жатырмыз. Осы жаңа жылға дейін осы ремонтты бітіріп, құдай берсе өзіміздің ғимаратымызға кіреміз деген ойымыз бар. Бүгінгі таңда дорожная карта занятости менен 5 нысана бізде капремонт өткізіліп жатыр. Оның ішіндегі ең ірі біздің областной перинатальный центр. Жаңа салынып жатқан біздің нысаналар 5-еу. Оларда жұмсалған қаржы 1 миллиардтан астам. Ол дәрігерлік амбулаториялар. Ол ең ірісі ішіндегі Іргелі ауылындағы, Қарасай ауданындағы салынып жатқан 100 адамға посещениеге арналған дәрігерлік амбулаториямыз. Жалпы мемлекеттік бағдарлама негізінде құрылыс өңірде жүйелі. Денсаулық сақтау басқармасы басшысының айтуынша, медицина мекемелеріндегі құрылыс үнемі бақылауда және жыл соңына дейін барлық жобалар уақытылы аяқталады деп уәдесін берді. Меруерт Қыдырбайқызы, Ануар Амангелдинов, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Күн салқындаған сайын жаһанды жайлаған жаман індеттің екінші толқыны күш алып келеді. Аман қалудың жалғыз жолы сақтық шараларын орындау. Ауруханалардың әзірлігі өткен жолғыдай олқы болмау шарт. Дәрі-дәрмек қоры жеткілікті, ақ халаттылар қарусыз күреске сақадай сай болуы тиіс. Кезекті пресс-турда тілшілеріміз Қапшағай қалалық орталық ауруханасында болды. Жаман айтпай жақсы жоқ. Егер қауіпті дертке күдікті науқас мұнда түсе қалар болса, олар аурухананың фильтр бөліміне арнайы есікпен кіреді. Сүзгі бөлімінде қажетті құрал жабдықтар толықтай қойылып, жүйелі жағдай жасалған. Қызыл аймақта санитарлық талаптар қатаң сақталып, алғашқы толқынға қарағанда ақ халаттылардың көп тәжірибе жинағаны айқын аңғарылып тұр. Мынау ЭКГ аппарат сразу на жерде. Мынау дефибриллятор, если остановка сердца болғанда. Мынау ИВЛ аппарат. Сразу же бәрін мына жерде жасайып, потом на каталкамен сразу реанимация көтереміз. Потому что уақыт созбай жасаймыз бәрін. Науқас адамға ең қажеттісі ажалға араша түсер дәрігердің қол көмегімен дертті емдеп жазар шипалы дәрі-дәрмек. Егер 50 мыңнан аса тұрғыны бар ірі қалада препараттарға тапшылық туындаса, онда өзген айтпағанда елдің күйзелері анық. Бұл жолы мемлекеттен бөлінген маңызды дәрі-дәрмек қорын былай қойғанда жергілікті кәсіпкерлер тарапынан 35 миллион теңге құралып, аса қажетті препараттар сатып алынған. Сөйтіп қоймадағы қорымыз 6 айға алаңсыз жетеді дейді мекеме жауаптылары.
Поэтому я считаю, что готовность ко второй волне. Біз екінші толқынға толыққанды дайынбыз деп сеніммен айталамын. 100%-ға. Неге дейсіз ғой, қазір бұл үндетті қалай емдеудің жолын үйрендік. Сонда яқы қандай дәрі-дәрмек пайдалануды білдік. Бұл ретте облыс және қала әкімдігіне алғысымыз шексіз. Сол кісілердің арқасында екінші толқынға дайындығымыз тыңғылықты жасалды. Алтайға жеткілікті дәрі-дәрмек қорымыз бар. Айта кетерлігі өткен жолы Қапшағайда өз бетімен дәрі-дәрмек бағасын мейлінше қымбаттатқан 18 жағдай тіркеліп, жауапкерлер тиісті жазасын алған еді. Бүгінде қалада 14 дәріхана жұмыс істейді, ал қала әкімі болса енді ондай арсыз ашкөздікке жол бермейміз деп отыр. 14 дәріхананың бәрімен бізде қазір келісімшарт бар, олардың бәрімен қазір түгел жұмыс жасаудамыз. Өзіміздің мониторингалық топтарымыз бар, олар апта сайын әрбір дәріхананы аралап, ішіндегі жаңағы жазылған 60 дәрі бар, солардың бәрін жаңағы поставкасына дейін қай жерден алып атыр, бағасы қандай. Яғни олар тұрақты баған ұстап тұру керек. Сол бойынша біз қазір жұмыс жүргізіп жатырмыз. Біздің яғни Қапшағай қаласында құрылған мониторинг топ арқылы. Қазір екінші толқынға қарсы ауруханада 90 орынға шақталған провизорлық орталық жасақталған. Ал қалалық спорт мектебі ғимаратындағы төсектерді қосқанда барлығы 340 орынды оқшаулау орталығы әзірленген. Ал ауруханаға келетін оттегі бұрынғыдай газ баллондарымен келмейді. Науқастарға қажетті кислород бір орталықтан тарайды. Сөйтіп мекемедегі 128 нүктеге тегіс жеткізуші түтікшелер арқылы жетіп отыр. Мейлі қандай жағдай болса да таза оттегінен тапшылық болмайды. Дейді қала әкімі. Ал негізінде қала бойынша бізде екі кислородный станция бар. Қала бойынша. Ол жерде жаңа заправкасын жасап өшірге алып кеп қойып қояды. Ол жерден жаңа отделениеге барып жатады. Міне дайын бәрі тұр. Енді жаңа модернизациясын жасадық қой. Қазір бүкіл отделениеге инфекционный отделение болды. Терапия бар, реанимация бар, детский отделение бар. Барлығына уже протянули. Анау жаңа воздушкамен бәрін тартқызып, олармен келісім шарт тұр, болды, олар өздерге қоя береді. Соңғы күндерде Қапшағайда қатерлі індет байқалған 4 науқас Еңбекші Қазақ ауданына жөнелтілген. Ал бүгінде орталық ауруханада 22 ИВЛ және 30 оттегі концентранттық аппараты бар. Аурухананың жансақтау бөліміне 6 бірдей жаңаша үлгідегі төсектер қойылып, қажетті құрылғылар орналасқан. Аққалаттылар қандай жағдай болсын, міндетімізді адал атқаруға әзірміз деп білек сыбанып отыр. Біз жансақтау бөлімінде 4 дәрігер жұмыс жасаймыз, бөлім меңгерушісі бар, 3 кезекші дәрігер бар. Бізге керекті жабдықтардың бәрі жеткілікті. Бірінші увлажнение кислород береміз, егер жағдай ауырлап жатқан жағдайда ИВЛ аппаратқа қосамыз. СИПАП режим деген бар. Сонымен көреміз, егер болмай баратса, жағдай өте ауыр болған жағдайда ИВЛ аппаратқа қосамыз. Бізде керекті жабдықтардың бәрі бар, увлажнение оттегі дейді ғой. Сол бар, бәрі точкалар, науқасқа керекті жағдайдың бәрі жасалған. Айта кетерлігі өткен жолы індет күшіне енгенде ауруханада 15 дәрігер дерт жұқтырып, өкінішке қарай біреуі қайтыс болған. Енді мұндай жағдай қайталанбау үшін бар жағдай жасап жатырмыз. Дәрігерлер сақтық шараларын барынша сақтайды дейді мекеме жауаптылары. Естеріңізге салсақ, Қапшағай қаласы бойынша алғашқы толқында жалпы 28 адам тәж-тажалдың құрығына ілініп көз жұмған. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Елімізде коронавирус жұқтырғандар қатары күннен күнге артуда. Мәселен, бір тәуліктің өзінде 568 адамнан тәжді індет анықталды. Оның 237-сі Шығыс Қазақстан облысында тіркеліп отыр. Қауіпті дерт әсіресе осы аймақта дендеп барады. Өйткені бұл өңірде вирустың таралу екпіні жоғары. Осы орайда Шығыс Қазақстан облысында санитарлық бекеттер саны артты. Ал Қазақстан бойынша бір тәулікте коронавирус белгілері бар 242 пневмония жағдайы анықталды. Бірлік болмай, тірлік болмайды. Облыстық Нұр Отан партиясы, саяси кеңес мүшелері, этномәдени ұйым өкілдері, студент жастармен онлайн жүздесті. Шараның мақсаты ұлт пен ұлыс татулығы, этномәдени құндылықтарды сақтау. Ел мен жер дамуында маңызды рөл атқаратын татулық бірлікті нығайтып отырған, жүзден аса ұлт өкілін біріктіріп отырған қасиетті шаңырақ. Дәлелі Қазақстан халқы ассамблеясы ұйымның құрылғанына биыл 25 жыл толып отыр. Елбасы жетекшілігімен Қазақстан халқы
бірлігі жарасқан қоғамды және экономикасы дамыған демократиялық мемлекет тұрды, деді бейне жүздесу қатысушылары. Сондай-ақ кездесуде сөз алғандар осы қалыпты сақтап, татулықты ту етіп, келер ұрпақ еліміздің болашағы жастардың бойына сіңіру керектігін айтты. Бізге жастарға біз мемлекет көп мүмкіндіктерді береді. Ол мүмкіндіктерді тек қана пайдалану керек. Бізде басқа ешқандай мәселелер жоқ. Бізде ешқашан жастарды, біздің Қазақстанымызда жастарды болсын, үлкен кісілерді болсын, ешқашан ешкім бөлмейтін. Оны біз бәріміз білеміз. Біздің бірлігіміз, біздің достығымыз, ұлтаралық келісіміз, ол біздің ең басты байлығымыз деп ойлаймын. Отан алдындағы борышын өтеуге әр азамат міндетті. Алматы облысы қорғаныс істері департаментінен мерзімді әскери қызметін атқаруға осы күзде 900-ден аса жас аттанған. Олар бір жыл бойына сап түзеп, әскери өмір темірдей тәртіпке үйренбек. Бұл жолы жасақтау басқармасы мен Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің қатарына 750-ге жуық сарбаз жіберілмек. Бозбалалардың 500-ден көбі барлық тексеруден сүрінбей өткен. Арасында талдықорғанды қажет есімбекте бар. Жасы 20-да. Атанамның мақтанышы артынан ерген іні қарындасыма үлгі болып, азаматтық міндетінде орындасам, дейді әскерге шақырылушы. Мен талдықорған қаласы есімбек қажет 17 мектепті бітіріп, өз борышымды өтеуге әскерге кетіп жатырмын. Әр адам осы отанда ойнап, өскен, осы жерде өсіп, нан жегендігін борыш қорғау міндетті деп ойлаймын. Бізге екі бақыт беріп тұр. Бірінші, десантшыға әскерде борыш өтеу және Нұрсұлтан қаласында өтеу. Өте қуаныштымыз. Қазақстан Республикасына қызмет етем. Өңірден әскерге шақырушылар алдымен әр аудан қаладан жасақталып, облыс орталығына жиналады. Отан алдындағы міндетін өтейтіндер жасақтау басқармасына келе сала алдымен психологиялық тест, медициналық тексеруден өтеді. Шақырушылар арасында денсаулығы жарамсыз деп танылғандар да бар. Дені көз нашар көруіне байланысты. Шақырушылар арасында әскери қызметке жарамсыз медициналық куәландырудан өтпегендер 20%-ға құрайды. 20-ші қарашадан бастап ұлттық ұлан бөлімдеріне 800-ден артық адамға шақыру жоспарланды. Нәретке сәйкес Алматы облысынан 17 ауданнан қала қорғанысты іштерін жөнінде басқармадан және бөлімдерінен мерзімді әскери қызметке шақыруды кедергісіз өтуде. Барлық тексеруден сүрінбей өткендер Қазақстанның әр өңіріндегі әскери бөлімшелерге жіберілуге дайындалады. Жалпы облыстағы қорғаныс істері жөніндегі департаменттен ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметіне осыған дейін 400-ден аса жас аттанып кеткен. Алмат Хамит, Нұржан Мұханов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қарттарым, асыл қазынам, осындай атаумен Талдықорғанда жаңа кітаптың тұсауы кесілді. Туынды ұлы жеңістің 75 жылдығы аясында шығарылып отыр, 500 данамен басылған. Мұнда майдангерлердің ерлігі, қазіргі ардагерлер ұйымының қандай дәрежеде жұмыс істеп жатқандығы жазылған. Жиында шаһар басшысы кітапты құрастырып, өңдеп баспаға әзірлеген халықаралық алтын қалам әдеби жүлдесінің иегері Айдын Кәлімханға құрмет грамотасын табыстады. Сондай-ақ облыстық қалалық ардагерлер ұйымының атқарып жүрген істеріне табыс тіледі. Соғыс ардагерлердің соғыс жылдарында еңбектері түгел қамтылды. Енді бұл тек қана бастамасы деп жатыр ғой, жаңа ақсақалдарымыз бұл бастамасы ары қарай енді кітап жалғасын табады, әлде толықтанады деген ойдамыз. Жуырда ауыр атлетикадан жастар арасында Қазақстан чемпионаты өтті. Жарыс онлайн жүйесі бойынша ұйымдастырылды. Елішілік турнирге 600-ге жуық зілтемірші өзара мықтыларын анықтаған. Айта кетейік, бұл рекордтық көрсеткіш. Спорттық шараға Алматы облысының өрендері де қатысып, 30 медаль еншіледі. Оның 10-ы алтын. Қазақстан чемпионатында 64 келі салмақ дәрежесінде сынға түскен Махаббат Серікболқызы бас жүлдені жеңіп алды. Ол жұлқа көтеру жаттығуында 82 келіні еңсерді, ал серпе көтеруде 98 келіні бойынан асырды. Осылайша қос сайыс қорытындысы бойынша қарсыластарынан оқ бойы озып кетті. 18 жастағы бойжеткеннің бұл үздік нәтижесі бапкерлері үшін де тосын сый болды. Мен 8 жасынан осы спортпен айналысып жатырмын. Спортпен айналысқаным уже 10 жыл болды. Онлайн жарыста қиындау кішкене өзім
қарсыластарын көрмейсің, сол үшін қиындау. Ал вообще жалпы жақсы болып өтті. Болашақта 85-105 көтеруге тырысу керек, соған дайындалып жатырмыз. Қазақстан чемпионатында жерлестеріміз 10 алтын, 11 күміш және 9 қола медаль жеңіп алды. Егор Сон, Юлия Патасова сияқты үздіктер жаттықтырушылар сенімін ақтай білді. 3 жетісулық жас сілтемірші спорт шебері дәрежесін орындады. Бапкерлер шәкірттерінің нәтижесін қанағаттанарлық деп отыр. Чемпионат проходил в отдельных упражнениях. Егер әрбір жаттығудағы нәтижені есептейтін болсақ, жетісулық зілтемірішілер 36 медальға ие болды. Бұл жақсы көрсеткіш. Осы жарыста 17-18-дегі атлеттеріміз бізді ерекше қуантты. Оларды ерлер арасындағы ел біріншілігіне қатыстыруды жоспарлап отырмыз. Қазір Алматы облысының зілтемішілері ерлер мен әйелдер арасында өтетін Қазақстан чемпионатына дайындалып жатыр. Ел біріншілігі қараша айының аяғы мен желтоқсанның басында онлайн жүйесі бойынша ұйымдастырылмақ. Ол додада да жерлестеріміз намысты қолдан бермеуге бел байлап отыр. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, зер салып тыңдағандарыңызға рахмет. Бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Келер күні амандықта қауышқанша.